Басқадан адамзатты тура жолға бастаған бұл Алланың расулы Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям бұл Алланың расулы Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям Бисмиллахир-рахманир-рахим Е Алла шүкір. Біз Қазақстаннан Шымкент қаласынан қажылық не амалдарын орындауға жүріп отырмыз. Барлығы жақсы. Осы халқымның тағы да басқа балдар, қыздар, жастар үшін үлкен кісілердің де осы қажылықты нәсіп етуін тілеймін. Аманшылық болсын, заманымыз тиіш болсын. Осы орындап жатқан қажылығымызды Алла қабыл етіп, аман келіп қайтқандардың жолын берсін деп тілеймін. Бәрлеріңізді қажылыққа келуге тілеймін. Жақсы жағдайымыз, бәрі жақсы, бәрі жақсы. Сәлем айтам. Бірінші рет келуім, бірақ жақсы, өте қиналмай атқарып жатырмыз қазір. Аллаға шүкір, шүкір тоба. Міне жазығына аттанғалы жатырмыз. Алла қуат берсін, жақсы барып қайтулардың жолын берсін. Бәрі жақсы болсын. Қазірге осы уақытта өткізіп келе жатқан қажылығымыздың барлығы жақсы. Жағдайымызды жасаған, барлығы біздерге қажыларға жұмыс істеп жатқан, бәрі орынды істеліп жатыр деп ойлаймын. Өзіме ұнайды жақсы. Мәбиле, ауылда елімізде қанша адамдар қалды ғой? Өзіңіз балаларыңыз немере шөберелеріңіз, оларға не тілейсіз? Оларға да осы Алланың бұйрығы менен осы қажылықты нәсіп етсін деп тілеймін. Аспандары ашық, дендері сау болып, осы біздің тілектеріміз орындала берсін дейміз. Халымыздың келгенше халқымызға, отбасымызға, балашағымызға, келер ұрпағымызға да осы аманшылықты, қажылықты тілектерінің орындалуын тілеп жатырмыз. Қоңсыларымызға да бәріне сәлем. Бұл қажылыққа келуіңіз кім себепші болды? Қажылыққа келуге балаларым Құдайға шүкір, оқуларын бітіріп, жұмыстарын істеп, солардың арқасында келіп, қажылықты атқарып жатқан неміз бар. Ол балашағыңызға тілегіңіз? Балаларыма тілегім, өмір жастарың ұзақ болсын, осы қажылықта тілеген тілегіміз қабыл болсын. Барлық еңбекте де, жұмыста да, үйде де, отбасында да, далада да әбүйірі берсін. Аман болыңдар, дендерің сау болсын, тілеген тілектерің қабыл болсын, барлық уақытта жақсылық, нехмат еткен жақсылығымен Алла бәрлеріңізге бере берсін, тілектеріңіз орындала берсін. Айылайын көпшілік тілеулерің қабыл болсын, әжіміз қабыл болсын. Осы бәріміздің де әжіміз қабыл болып, аман есен етке жетіп, және де осы артымыздағы жеткіншіктерімізді біздің жолымызды қуып, осы әжілікке келе берсін. Қалай енді қажылық амалдар қай өтеді? Қажылық Құдай қаласа мұның ең кереметі, менің көңіл күйім жақсы. Соған өзі ауылда бір ауыр мазам болмай кетіп, қазір оның бәрі жазылды. Мұның кереметі сол екен, айналайын. Осы қажылыққа бір рет келіп отырсыз? Бір рет келдім. Келуіңізге кім себепші болды? Қашаннан бері не жеттіңіз? Бірінші себеп болған Алла, Құда. Екінші себеп болған бір кенже балам болды, сол болды. Балаларыңызға не тілек тілейсіз? Балдарым аман есен болып, отбасын отбасына егі болсын, қоса бала шағадан қызым болсын.
аты жөнім Қошанов Иманқұл, Сарағаш ауданы Бозай ауылынан келіп отырмын. Осы біреудің аяғы жеткен, біреудің аяғы жетпеген жерлерге 1922 жылы менің бабам, Күлмен әжі бабам жаяу өз аяғымен түйеменен келген екен. Сол 1922 жылдан бері мұны сол кісінің немересі мен нәсіп болып Алланың бірінші Алланың арқасында, екінші балашағамның арқасында солардың қолдауымен мен нәсіп болып осы жерге келіп отырмын. Барлықтарыңызға мынау қажылықтарыңыз қабыл болсын. Құда қаласа, аман есен елімізге, ел жұртымызға мынау қажылығы қабыл болған қажылардың бірі болып жетейік. Одан кейін мынау мұсылманшылық жолын жалғастырып, мынау дін жолында қызмет ете берейік. Барлықтарыңызға бақыт, табыс тілеймін. Қажылығымыз қабыл бола берсін. Мынау кейінгі жылдары егемендік алғаннан кейін мынау дінге көзқарас өзгеріп, бұрын түсінбей жүрген адамдар дінді түсініп, діннің туры екенін біліп, адамдардың ой-пікірі өзгерді. Мынау біздің ауылымызда 2000-дай халық тұрады, Бозай ауылында. Сол ауылдан міне бүгін ояқ-бияға 9 адам келіп отырмыз. Бұның өзі үлкен жетістік. Бұл өзіміздің ауылымыздағы ауыл имамы Ескеріп Тұрзалы деген ініміз бар. Сол кісінің мынау үгіт насихатының арқасында, өзіміздің әрекетіміздің арқасында, балашағамыздың арқасында міне 9 адам келіп отырмыз. Мынау бізді осы қажылық сапарға жіберген балдарымның арқасы. Мен балама, отаныма, жанұяма, қоңсы қолаңыма, Бозай ауылындағы барлық жерлестеріме аманшылық тілеймін. Олардың да тілектері қабыл болсын. Олар да қазір бізді тілеуімізді тілеп отыр. Осы 9 адамның рахмет оларға, табыс тілеймін. Оларға да осы қажылық нәсіп болсын. Ассалам алейкум, құрметті ағайын, туысқан туысқандар, қазақстандықтар. Мына келатқан құрбан айттарыңыз құтты болсын. Мына қажылық сапарда жүрген екеміз, Алла қажылығымызды қабыл қылсын. Әуелесіге Аллаға сан-санасы шүкірлер болсын. Және де осы компанияға қызмет қылып жүрген Әлбарма компаниясына мың да бір алғысымызды айтамыз. Бізге осыншалықты қызмет көрсетіп, біздің қаншалықты ауыртпалықты жеңілістеп бергендеріне. Және де еліме, халқыма тыныштық тілейміз, елбасымызға аманшылық тілейміз. Еліміз, халқымыз аман болсын, дін исламға қуат берсін. Алланың арқасында қажылығымызды атқарып жатырмыз. Айнан-айын бірінші рет келіп отырмын балаларымның арқасында. Мынау айнан-айын балдарыма рахмет. Барлық насихаттарды бізге айтып жатыр. Біздің әлі білмегеніміз көп екен. Айнанайын жастардың өмір жасы ұзын болсын, дендері сау болсын, бақытты баянды өмір сүрсін. Елім аман болсын, халқым аман болсын. Алла ел ішінде аман қылсын. Жақсы жағдайымыздың бәрі жақсы. Тамақ дайын, төсек орын дайын. Айнанайын жас балдарым жүремей атса көмектесіп, арабаға салып сүйреп, бәрі мейірімді, бәрі де жақсылыққа, қуанышқа жете берсін. Отбасылары аман болсын. Мен бірінші мәрте келіп тұрым қажылыққа, мына балаларымның арқасында айналайын. Мына Алматыда Абдулла деген балам бар, соның арқасында келдік. Аллаға шүкір, баламның өмір жасы ұзын болып, дені сау болып, көргенін бәрі жақсылық болып, бала шағасы аман болып, соның қызығын, қуанышын, рахатын көре берсін. Барлық балдарыма да тілеймін сол жақсылықты. Бәрі де балаларының қызығын, қуанышын көре берсін.
бәрі де бақытты баянды өмір сүрсін. Көрші құланға, ағайындарға, абысындарға, қайын қайнағалардың бәрі де осындай қажылыққа Алла нәсіп етсін оларды да. Басқа еліме де соны тілеймін. Мына Аллаға шүкір, қуанып отырмыз, жастар көп айнанайын. Бұл берекелі бірліктің арқасы осының бәрі. Қажылыққа келген жастар жүдә көп, мен сол үшін қуаныштымын айналайын. Жеткенім бірінші Алланың арқасы, екінші бала шағамның арқасы. Осы қажылықты ұйымдастырған Әлмәрова несіне рахмет айтқым келеді. Рахмет. Көптен бері тілеп жүргем осы қажылыққа менің де нәсіп етсе деп, бес уақыт намазымды оқимын. Мен айтарым ауылдағы ауылдастарыма, көрші қолаңыма, ағайын туысыма, жекжат жұразыма, бауырларыма көп сәлем айтқым келеді. Мен енді мына қажылыққа ниет еткеніме 5 жыл болды. Намаз оқығаныма 4 жыл болды. Содан бері міне арманыма бүгін жеттім. Мен анайдың 27-сі күні шықтым үйден, ниет етіп 29-сы күні Сарағаш медресесіне келдім. 15 күн сондан білім алдым. Мұғалімдері жақсы екен. Директоры Әпсатар Қажы, заведующий Раушан әйелі өте сонда мейірімді халық екен. Сондай мен келгенде толқып келгем, қалай келе жатырмын, кім қарсы алады дегенде ол кісілер семьясымен мені қарсы алды. Өте рахмет айтам, Алла разы болсын, балалар өсе берсін, өне берсін. Сарағаш деген өте жақсы екен, бәріңіз жасқа мәз үлкен кіші демейді екен, білім береді екен. Апаларға да білімдеріңізді сонда барып алуға болады, бәрі тегін. Бәрі жақсы, сондай тамақтары, адамдары бәрі жақсы, жері де жақсы, елі де жақсы екен. Осының бәрін бастап, ел басымыз аман болсын, бізге жақсылық жасап, Назарбаевымыз. Енді осыны маған осы қажылыққа жіберген менің бауырым Ернар деген Астана қаласында тұрады. Сол демеу болған, соған көп рахмет етем. Бала шағасын үркейіп өссін, өмірі ұзақ болсын, Алла разы болсын. Былтыр өзі қажылыққа келген биыл мені жіберді міне. Енді міне сіздерге де көп рахмет айтам. Қайдар үстік шығыс облысы Өскемен қаласынан келдім. Менің аты жөнім Ахметжанова Әлия Мәулетханқызы. Рахмет, көп жасаңыздар, үстіп қажылыққа келе берсін, келе алмаған халқымыз келе берсін. Көршілеріме сәлем айтам, көршілерім менен қажылыққа сапарға шығарып салды. Енді аман есен қарсы алып, көршілерімді көруге нәсіп етсін, Алла разы болсын. Қажылық деген өте ешқандай жасқануға болмайды, Алла өзі кеңшілігін береді екен. Еш нәрсені қорқуға болмайды, бәрі жақсы өтеді екен. Ешқандай жамандық жоқ бұл жерде де, бұл жерде мұсылман бар, түріктер міне бәрі өте жақсы қалаға келдік. Мекке деген Алланың жері, Алла өз кеңшілігін беріп жатыр. Қандай ыстық болса да білінбейді, сәпсем түк көп түк білінбейді. Ауруымыз бәрі жазылып кетті, аман есен қайтайық. Бір ынтымақ, бір қуаныш, бір жақсылық бер. Алла осы келгенімізге мыңда бір рахмет. Сапарымыз сәтті болсын, ақ жол болсын. Алла бізге бақ берсін. Бала шағамыздың рахатын көрек, немере шөбере, өзімізден туған балаларымызды. Міне сіздерге мыңда бір рахмет. Мен қажылыққа осымен үшінші келуім. Алла бала шағалардың арқасында. Бір Алла үшін кеп атырмын, балаларым үшін кеп атырмын, әке шешеме
қажылығымды істеу үшін кеп отырмын. Апаларыңызға? Анама. Қайсысы істеп отырсыз? Бұл өзімнің анама. Бұл кім істеді? Ондан әкем істедім. Балаларыма бақ бер, ынтымақ бер, қуаныш бер, жақсылық бер. Осы қажыға балаларым бәрі келсін деп тілеймін. Немере шөбірлерім келіп ақ жол болсын. Рахман Рахим, я Алла, өзің жар бол, бірінші рет мынау келіп тұрғаны меніңде, я Алла, шақыруыңмен жасаған, я өзіңе сан жетпейді күшкірлік айтым. Келем деген ойымда жоғыт балам, бірден енді балдардың өзінің құрмамен келіп қалдым. Құдайға шүкір дейім, келгеніміз жақсы, сәтті сапарда жүрміз, қажылықты көтеп атырмыз, жатқан жайымызда жақсы. Балдарыма жақсылық тілеймін, олар да біздей болып, ертең немерелеріміз, балдарымыз осы біз ұқсап қажылық өтеуді жаңағы нәсіп етсін. Халықтарымыз аман болсын, көздерін алып келген компания аман болсын, балдар сәтті сапар тілеймін, ауыз біршілік ынтымақ тілеймін. Мына келіп тұрған балдарға өте қуаныштымыз. Келіп жатқан жерлеріміз жақсы, төсектеріміз, тамақтарымыз тоқ. Әдемі жүріп жатырмыз, қажылықты өтеп жатырмыз жаным. Көршім, көршілерім, ағайын туысқандарым, ағаларым бар, Құдай жек жатым бар, бәріңе осы жақсылық дейін. Балдарыма, күйеу балдарыма, қыздарыма келіп осы зират етіп кетуді нәсіп етсін. Пайғамбарым жүрген жерін басып. Мына жүріп жатқан жағдайымыз бар, жақсы жаным. Тек халқыма аманшылық, ауыз біршілік болсын, барлық жерде ынтымақ болсын, бәріне жақсылық дейін. Патшамызға Алла сабыр берсін әр уақытта. Аллаға мың қата шүкірлігім. Я Аллах, Никип, Бисмилла, Рахман, Рахим, Аллах, Шахру, Минин, Байхонур, Карш, Айларнан. Түрі там қыстағынан мінекі келіп отырмын, қажылық сапарында бірінші рет келіп отырмын. Біріншіден мінекі Аллаға мың тәубе шүкіршілік айтамын. Осындай тамаша енді сапарда жүрмін, өзім өте жақсы сезініп отырмын. Бұл сапарға, қажылық сапарға келуіме демеу болған өзімнің балашағаларым, балдарым, қыздарым, келіндеріме көп-көп рахмет айтам. Дендер сау болсын, балашағаларын қызығын көрсін, өмір жастар ұзақ болып, балаларыма да, келіндеріме, қыздарыма, немерелеріме де осы қажылық сапарды мен нәсіп етсін деп тілеймін. Біріншіден мінекі Әлмаруа компаниясының басшыларына көптен көп рахмет айтамын. Бақытты болсын, Алла разы болсын, өте қуанышта сезімде жүрмін өзім. Рахмет сіздерге, мына жатқан жайларымыз да жақсы. Сондай өзім қатты сезімдемін енді, айтып жеткізе алмаймын, мың тәубе Аллаға. Халқым аман болсын, көршілерім, туған туысқандарым, жекжаттарыма да осындай қажылық сапарды нәсіп етсін деп тілеймін. Қазақстанымыз гүлдене берсін бұдан да. Басқадан адамзатты тура жолға бастаған бұл Алланың расулы Мұхаммад саллаллаху алейхи уәсәлләм. Бұл Алланың расулы Мұхаммад саллаллаху алейхи уәсәлләм. لك والملك
لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه شكرلر بوسن پیغمبر صلی الله علیه و سلم منیکی بگون میناغا نیت етіп ихрам киіп Құда қаласа жолға шығып отқан жағдайымыз бар. Біздің мінекі Альмароға берілген 2 автобуспен 120 кісіні отырғызып жатырмыз. Құда қаласа қазір мина жазығына барып жатып, Алла нәсіп етсе ертең Арапатта тұрамыз иншалла. Елімізге Құда қаласа Арапатта, Қазақстан елімізге Құда қаласа бейбіт тыныштық бірлік пен ынтымақ тілеп иншалла. Иманды салауатты қоғам құруына иншалла. Қоғамымыздың сондай иман мен исламмен өмір сүруіне көп-көп дұға қылмақшымыз иншалла. Құда қаласа халқымыздың қазіргі таңдағы қандай бір жағдайда болсын, әсіресе патшамызға осында үлкен үлес қосып отырған дін басымызға көп-көп дұғада боламыз иншалла. لبيك اللهم
اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الله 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 الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته الله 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 كنز الكرم مولى النعم عدل الأمم لشريعته الله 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 سعتي الشجر نتق الحجر شاق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى ورب دعا في هدرته الله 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 فمحمدنا هو سيدنا والعز لنا بإجابته الله